Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов бизнесмендерді пара беруді тоқтатуға шақырды. Себебі облыста жүргізілген жасырын сауалнаманың қорытындысы көңіл көншітпейді. Соңғы ауыл береке жәрмеңкесіне 280-ге жуық шаруа қожалығы қатысты. Сауда орнына жалпы көлемі 410 тоннадан астам өнім әкелінген. Қарағанды экономикалық университетінің ұжымы қазақ тіліндегі сөздердің латын қарпінде жазылуын тәжірибе жүзінде үйретті. Жоғарғы оқу орны студенттері мен оқытушылары латын әліпбиімен танысайық атты акция ұйымдастырды. Аймақ басшысы кәсіпкерлерді пара беруді тоқтатуға шақырады. Облыста Ерлан Қошановтың бастамасымен сыбайлас жемқорлық кәсіпкерлердің көзқарасымен атты анонимді сауалнама жүргізілген. Оған барлық қалалар мен аудандардан 3000-нан астам кәсіпкер қатысыпты. Облыс әкімі Ерлан Қошановтың тапсырмасымен Атамекен аймақтық кәсіпкерлер палатасы ағымдағы жылдың шілде айынан бастап 42-ке дейін жасырын сауалнама жүргізген. Сұрақ-жауаптар сыбайлас жемқорлық деңгейін және оның себептерін анықтау, жемқорлыққа қарсы бағдарламалардың тиімділігін бағалау үшін өткізілді. Сауалнама нәтижесі бойынша бизнесмендердің 14% пара беру оларға көмектесетінін айтқан. При этом объем коррупционных сделок составляет 51%. Аймақтағы параның орташа мөлшері 10 000-нан 61 000 теңгеге дейін. Сонымен қатар миллионнан астам теңгенің төлемдері де бар. Сыбайлас жемқорлық Шахтинск және Бұқаржау аудандарында көп деп кездеседі. Ал ең аз факты орын алған Қаражал мен Сәтбаев. Көбіне сыбайлас жемқорлық құралын заң бұзушылар жауапкершіліктен құтылып кету үшін қолданады екен. Жемқорлықтың себептері арасында заңнаманың жетілмегендігі, бюрократия, жеке бас пайдасы, пара беру арқылы мәселесін шешуге әрекет жасау жатады. Жауап берушілердің 28% жемқор орган ретінде полицияны таңдаған, ал 26% салық мекемесіне тиесілі. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлық қаупіне мемлекеттік сатып алу, жер қатынастары, сәулет және құрылыс салалары жақын көрінеді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов кәсіпкерлерді барлық мәселелерін жасырмауға шақырды. Сондай-ақ билік өкілдері оларды шешуге, көмектесуге дайын екенін тілге тиек етті. Бұл сауалнаманы біз сыбайлас жемқорлықтың ең негізгі бағыттарын анықтау мақсатында ұйымдастырдық. Оның нәтижесі әрбір үшінші жағдайда жемқорлықтың бастамашысы бизнесмендердің өздері болатыны анықталды. Және де сіздер өздеріңізді қылмыстық қудалау қаупіне итермелейсіздер. Мұнда бизнес және билік құқық қорғау органдары бірлесіп жұмыс істеулері тиіс. Сондай-ақ аймақ басшысы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін бір терезеден қызмет көрсету саласы кеңейтіліп, электронды қызметтер енгізіліп жатқанын айтты. Кеңес беру органы кәсіпкерлердің өзекті мәселелерін шешу үшін арнайы құрылған. Наша КСО консультативно-совещательный орган для этого и создан. Біздің кеңес беру органымыз арнайы түрде бизнесті қорғау үшін құрылған. Кез келген кәсіпкер қағазбастылық, бюрократия немесе басқа да проблемаларға тап болса, оған көмекке жүгіне алады. Мұнда ашық алаң бірлесіп мәселелерді шешетін боламыз. Естеріңізге сала кетсе, кәсіпкерлер мәселелері бойынша консультативті кеңес комиссиясы өткен жылдың мамыр айында құрылған болатын. Оның құрамына облыстық кәсіпкерлер палатасы мен бизнес қауымдастық өкілдері кірді. Өңірдің кәсіпкерлері комиссияның бейресми қызметі аймақтағы инвестициялық ахуалды жақсартуға ықпал ететіне сенімді. Айжарқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 2018 жылы жалға берілетін баспаналардың құрылысына 1,5 миллиард бөлінген. Биыл 200-дей жалдамалы пәтер тұрғындарға таратылмақ. Сондай-ақ қаламыздағы жыл соңына дейін тапсырылуы тиіс трилистник және панель орталықтағы пәтерлерді тұрғындар мемлекеттік бағдарламалар бойынша ала алады. Бүгінде Жаңарқа ауданы мен Шахтинскі қаласында тұрғын үйлерді салу кешеуілдегенмен жыл соңына дейін қолданысқа беру жоспарлануда. Сондай-ақ жалға берілетін Қарағанды қаласындағы трилистниктегі 2 үй және панель орталықтағы 1 үйдің 2 секциясы биыл тапсырылмақ. Как вы знаете, вот по Байтерек Девелопмент у нас по облигациям деньги выделены. Сіздер білесіздер, Байтерек компаниясы облигация бойынша тұрғын үйлерді несиелеуге қаржы бөлген. Шара аясында Қарағандыда үйлер салынып, қолданысқа биыл берілу қажет. Оны қала әкімдігімен бізде үнемі қадағалауға алып отырмыз.
Бүгінде 7-20-25 бағдарламасы бойынша екінші деңгейлі банктермен келіссөздер жүргізілуде. Атап айтқанда пәтер алу үшін алғашқы жарнадан төлеудегі әлеуметтік жеңілдіктер мен тұрғын үй құрылысына несие бөлу шаралары қарастырылу үстінде. Құрылыс жинақ банкі де бұл бағдарламаны қабылдағанмен әзірге құжаттары реттеліп жатыр. Ал банктерге тұрғын үйді несиелендіруге 85 адам өтініш берген. Мы подготовили по увеличению лимита Карагандинской области с 15 на 20 миллионов. Біз Қарағанды облысына лимитті 15 миллионнан 20 миллионға көтеруді ұсынып отырмыз. Ол мәселе ұлттық банкте талқыланып жатыр. Сондай-ақ өңірде студенттер жатақханамен қамту да өзекті мәселе. Оқу жылының басынан бері жатын орынға мұқтаж 950 студент анықталған. 42 айында өңірде 550 білімгерге жатақханадан орын берілсе, жыл соңына дейін Балқаш қаласы медколледжінің 300 студенті қамтамасыз етілмек. Ал келесі жылы Қарқаралы қаласында 100 орынға арналған жатақхананы салу жоспарланып отыр. Облыс әкімі сала басшылары мен әкімдерге барлық құрылыс жұмыстарын қатаң қадағалауды тапсырды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда ол береке жәрмеңкесіне 280-ге жоқ шаруа қожалығы қатысты. Сауда орнында жалпы көлемі 410 тоннадан астам өнім әкелінген. Саудаға қойылған тауарлардың басым көпшілігі ет өнімдері. Қаламыздағы екінші мәрте ұйымдастырылған жәрмеңкенің жай күйімен аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы да танысып қайтты. Күздің әрсенбісінде ұйымдастырылатын ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне бұл жолы Бұқар халықпен бірге облыс әкімі де қатысты. Аймақ басшысы сауда алаңындағы тауарларды көріп, саудагерлермен тілдесті. Мұнда тауар бағасы нарықтағы бағаға қарағанда 15-20% төмендетілген. Жәрмеңкеге Ұлытау ауданынан бастап, Қарқаралы, Шет ауданы, Жанарқа ауданынан шаруа қожалықтары қатысты. Ең көп әкелген товар бұл ет. Бүгін 95 тонна ет әкелді. Барлық аудандар өздеріне белгілі межеден артық әкеп отыр. Оның ішінде жаңа 45 тоннасы ірі қара еті, 30 тоннадай жаңағы қой еті. Ауыл береке 2018 жәрмеңкесін берекелі жәрмеңке деп айтуға болады. Ел игілігіне ұйымдастырылған шараға шаруалар ең жақсы өнімдерін әкелуге тырысады. Жәрмеңке ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілер арасында өзіндік сайыс десе де болады. Оны сауда алаңындағы тұтынушылар кезегінен байқаймыз. Мұнда қала тұрғындары ғана емес, ауыл аймақтардан келген халық та табиғи өнімдерді алуда. Соның бірі Шет ауданынан келген Онал Серікова жәрмеңкенің тиімді екендігін айтты. Жәрмеңке өте жақсы мәнді дәрежесінде өтіп жатыр, халықтың бәрі риза деп ойлаймын. Күнде жылы неше күннен бері суық болған, бағалары да бәрі қол жетімді, халыққа ұтымды деп ойлаймын. Бұндай жәрмеңкелер Қарағанды қаласында, басқа ауылдарда да, басқа жерлерде де көп болса деп тілеймін. Қысқа азық түлігін жәрмеңкеден жинап алатын халық ауыл шаруашылық жәрмеңкесінің жиі ұйымдастырылғанын қалайды. Сондай ақ сауда алаңындағы көпшілік концерттік бағдарламаны да тамашалап қайтты. Ендігі кезекте маңызы мен пайдасы зор үлкен аталмыш шара қарашаның 10 күні ұйымдастырылмақ. Шолпан Амантай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ArcelorMittal Теміртау кәсіпорны келесі жылдың бірінші қаңтарынан бастап өз қызметкерлерін жалақысын көтермекші. Бұл туралы компанияның бас директоры Парамжит Колон мәлімдеді. Қызметкерлердің тарифтері мен жалақылары 8-10% көтерілетін болады. ArcelorMittal Теміртау компаниясы елбасының жалақыны көтеру туралы бастамасын алғашқылардың бірі болып қолдады. Келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап кәсіпорын қызметкерлерінің тарифтері мен жалақылары 8-10% артпақшы. Сондай-ақ ұжымдық келісімге сәйкес компания қызметкерлерінің жалақысы ағымдағы жылдың құнсыздану деңгейіне сай 50% шамасында индексацияланатын болады. Бұл туралы ірі өнеркәсіптің бас директоры Парамжит Калом мәлімдеді. Біз Нұрсұлтан Назарбаевтың өзінің алғашқы еңбек жолы металлург ретінде біздің комбинаттан бастағандығын мақтан тұтамыз. Біз мемлекет басшысының ең төменгі жалақыны көтеру жөндегі бастамасын алғашқылардың бірі болып қолдадық. Бұл шешім ұжымдық түрде қабылданды. Қызметкерлерінің жалақысын көтеру ArcelorMittal Теміртау компаниясының барлық құрылымдық бөлімшелері мен еншілес компанияларын қамтитын болады. Бұдан өзге 2019 жылдың 1-ші 90-ында әзірленген өндірістік және қаржылық қызмет негізінде бір жолғы төлем жасалады. Әжірқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал Қарағанды экономикалық университетінің жұмы қазақ тіліндегі сөздердің латын қарыпінде жазылуын тәжірибе жүзінде үйретті. Жоғарғы оқу орны студенттері мен оқытушылары латын әліппеймен танысайық атты акция ұйымдастырды. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақ тілін латын графикасына көшіру мақсатында өткізіліп отыр. Қарағанды экономикалық университетінің студенттері, және де біз қазақ тілін латын әліппеіне көшуін қолдаймыз. Акция «Рухани жаңғыру» бағдарламасын іске асыру аясында Таир сауда орталығында өтті. Басты мақсат – қала тұрғындарын латын графикасын қолдауға шақыру. Аталмыш акцияларды енді адам көп жүретін орындарда өткізу дәстүрге айналмақ, дейді ұйымдастырушылар. Қарағанды халқының тұрғындарын осы латын әліпбиімен таныстыру, оған деген ол кісілердің қызығушылығын арттыру. Бізде мұндай іс-шаралардың бірнеше өтті. Әмбебап дүкендерінде, қаланың орталықтарында ұйымдастыруды өзімізге мақсат етіп отырмыз. Шара барысында тұрғындар тақтаға латын графикасында сөздер мен сөйлемдерді жазып үйренді. Сондай-ақ өзара жарысып, сыйлықтарға да ие болғандар бар. Солардың бірі Шымкент қаласынан келген Асқар Шалқар. Қазақстан Республика еліміздің латын әліпбиіне көшкені жақсы болды. Жақсы екен. Осы сайысқа келіп, мен осы кітапты жеңіп алдым. Рахмет. 2025 жылға дейін еліміздегі барлығы қағаздар түгелдей жаңа алфавитке көшеді деп жоспарлануда. Себебі елбасы айтқандай, әлемде тарайтын ақпараттардың 70% латын әрпімен басылады. Яғни ғылыми техникалық прогрессте осы латын әліпбиімен байланысты. Айжарқын Сисен, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыға хоккей клубы айқын басымдылықпен женіске жетті. Тамбов командасымен өткен кездесу 5-1 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Айта кету керек, бұл женістен кейін арқа жігіттері турнирлік кестеде 16-шы орынға орналасты. Кездесудің алғашқы сәтінен бастап жерлестеріміз ойын дізгінін өз қолдарына алды. Тіпті 13 минутта арқа жігіттер алғаш болып есеп ашты. Араға 2 минут салған Эмиль Нұрғалиев есепті еселей түсті. Ойынның екінші кезеңінде сарыққа ойыншылары таблодағы көрсеткішті 4-0-ге жеткізді. Ал кездесудің үшінші бөлімінде Олег Ломако қарсылас команданың қақпашысын 5-ші мәрте қапы қалдырып, есепті 5-0-ге жеткізді. Тамбов командасының ойыншылары тек үшінші кезеңнің аяқталар сәтінде таблодағы көрсеткішті 5-1-ге қысқартты. Осылайша қос мықты арасындағы бәсеке кеншілер командасының пайдасына шешілді. Алдымен команда ойыншыларын құттықтап рахмет айтқым келеді. Олар бүгін барлық қойылған талаптарды орындады. Бізге қолдау көрсеткен жанкүйерлерге де айтар алғысымыз шексіз. Қарсылас команданың жігіттері тамаша ойын өрнегін көрсете білді. Оларды жеңістерімен құттықтаймын. Бұл кездесуде біз көп қателікке бой алдырдық. Алдағы уақытта дайындық жасаймыз. Келесі ойында жақсы нәтижеге қол жеткіземіз деп үміттенемін. Бүгінгі таңда сарыққа хоккей клубы турнирлік кестеде 16-шы орынға орналасты. Естеріңізге сала кетейік, жерлестеріміздің келесі кездесуі 30-шы қазанда өтеді. Бұл жолы арқа жігіттері Саров командасымен бақ сынасатын болады. Айдар Дүренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.